Ал батыс Қазақстан облысында 504 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Өңірде жергілікті уақытпен сайлау учаскелерінің ашылғанына бір сағат қана болыптыр. Дәл қазір сол өңірдегі тілшіміз Еркебұлан Смадияров бізбен тікелей байланыста. Еркебұлан, қайырлы таң. Саяси науқанда жайық жұртшылығының белсенділігі қалай? Хайрултан, әріптестер, я бір сағат бұрын барлық сайлау учаскелері өз жұмысын бастады. Талапқа сай осы аралықтың өзінде дауыс беруге келгендердің қатары аз болмады. Облыста 442 мың сайлаушы тіркелген екен, олардың тең жартысы Орал қаласының тұрғындары. Мен дәл қазір қаладағы 442-ші сайлау учаскесінде тұрмын. Бұл қаланың орталық аумағында орналасқан, мұндағы дауыс беру барысы жөнінде сайлау учаскесінің төрағасынан сұхбат алған едім, соны тыңдап көрелік. Біздің сайлау учаскесінде 1212 сайлаушы тіркелген. Сайлау өте белсенді жүріп жатыр, халықтың қатысуы жақсы. Қазіргі таңда 6 байқаушы және 6 сенімді өкіл қатысуда. Сайлау учаскесінде тәртіп бұзушылық, құқық бұзушылықтар жоқ. Тұрғылықты мекенжайы бойынша еш жерде тіркелмеген азаматтар үшін қалада 5 сайлау учаскесінде дауыс беру мүмкіндігі қарастырылған. Қаланың іргесіндегі ауылдар мен саяжайларға қоғамдық көліктер тегін қатынап жатыр. Ал мүгедектерге 35 инва-такси қол жетімді. Сайлаудың барысын назарда ұстаймыз. Мендегі ақпарат әзірге осы. Әріптестер. Рахмет. Айта кетейік, Оралдан тікелей байланысты әріптесім Еркебұлан Смадияров болды.